Біз ол кезде 50-60 отбасыдан құралған совхоздың бөлімшесінде тұратынбыз. Совхозға дейінгі аралық 3-4 шақырымды құрайды. Балалар бастауыш класты бөлімшеде оқып, 5-ші класстан бастап интернатта жатып, совхоз орталығындағы мектепте оқитын. Интернатта жатып оқитын балалар сенбі күні түстен кейін үйге қайтатын. Демалыс күні түстен кейін интернатқа қайта келеміз. Ол кезде бөлімшеге қатынайтын арнайы көлік болмайтын. Сол себепті де үйге жаяу барып қайтатынбыз. Мамыр айы. 9-ші сыныпты бітіретін жыл. Жексенбі күні түстен кейін интернатқа қайтуымыз керек болатын. Досым Өмірбек үй шаруаларымен бөгеліп, екеуміз өзге балалардан қалып қойдық. Ол шаруаларын бітіргенше кеш батып қалды. Біз совхоз орталығына қарай жол тартқанымызда күнде ұясына отырған еді. Ауылдан көп ұзамай-ақ тез қараңғы түстер кетті. Өмірбек қолындағы Қытай фонарикмен жолға жарық түсіріп келеді. Сөйтіп келе жатып, Өмірбек шайтан туралы әңгімен айта бастады. Мен де қосылып кеттім. Бір кезде өз әңгімемізден өзіміз қорқып, алаңдап жан жағымызға қарай бастадық. Құдды бір алдымыздан шайтан шыға келетін сияқты. Үнсіз келеміз. Айналадан түсініксіз дауыстар естілетін сияқты. Бұл кезде біз сапқоз бен бөлімшенің ортасында орналасқан ескі қашардың тұсында келатқанбыз. Бір кездері мал ұстауға пайдаланылған ескі қашар соңғы жылдары мүлдем бос тұратын. Есік қашарға жақын қалғанда Өмірбек тоқтай қалып, «Ананы көрдің бе?» деп сұрады. «Нені?» дедім. «Әне, ақ киімді кісі» деді. Қашарға қарай жөнеле кетті. Ақ киімді кісіні көрмесем де, мен де қорқанымнан Өмірбектің соңынан ере жүгіре бердім. Қашып келіп қашардың ішіне кірдік. Сыртқа қарай ашылатын есіктің ішінен тартып тұрмыз. Ақырын тың-тыңдадық. Расымен де, сыртта бірдеңенің жүргені байқалады. Бір кезде жаңағы сыртта жүрген құбыжық есікке келіп, сыртынан тырмалап итере бастады. Шамасы есіктің сыртқа қарай ашылатынын білмесе керек деп ойлап тұрмын. Алғашында ештеңені түсіне қоймасам да, енді қатты қорқа бастадым. Сәлден соң белгісіз құбыжық қашардың артына қарай кетті. Өмірбек маған есікті тартып тұруды тапсырып, өзі қашардың артқы қабырғасында тезек шығаруға арналған тесікті бекітуге кірісті. Сол жерде жатқан біз ескі киізді алып, тесікті бекіте бастадық. Арадан қанша уақыт өткені белгісіз. Бір кезде Өмірбектің бағанаға тесікті бекіткен киізін біреу үшке қарай итеріп түсіріп жіберді. Сыртқа қашып шықпақ болып едік, есікті сырт жақтан біреу итеріп тұр. Түсініксіз дауыстар шығады. Қаштық та бұрышқа барып тығылдық. Өмірбек бір кезде фонарегінің жарығын қарсы жақ бұрышқа түсірді де, «Ананы қара» деп қаттай қалап жіберді. Өмірбектің қолындағы фонарикті алып, қарсы бұрышқа жарық түсірдім. Үлкен қара кісі тұрған сияқты көрінді. Қорыққанымыздан жалма-жан фонарикті өшіріп тастадық. Сырттан пыс-пыс еткен дыбыстар естіледі. Қозғалуға ешқандай шамамыз жоқ. Екеуміз бір-бірімізге тығылып құшақтасып отырмыз. Бір кезде менің дәл жанымнан біреудің аяқ дыбысы естілгендей болды. Екеумізде еш қозғалыс қатып отыра бердік. Бір уақытта жаңағы беймәлім құбыжық менің жан басымнан түртпесі бар ма? Зәрем зәр түбіне жетті. Жан даусым шығып, орнынан атып тұрдым да фонарикті қостым. Құрып кеткір! Дәл алдында үлкен еге құйрық бажырай бетіме қарап тұр. Біздің қорқып тұрғанымызды сезді ме? Қаймығатын емес. Қайта бізге сез көрсетіп тұр. Еңкейіп, жерден үлкен кесек алдым да еге құйрыққа қарай жіберіп қалдым. Тиді ме тимеді ме білмеймін. Әйтеуір еге құйрық шиқылдап қаша жөнелді. Эх, бағанадан бізді қорқытып жүрген осылардың даусы екен деген ой біраз қорқынышымызды сейілте бастады. Кеттік, сыртқа шығайық десем, Өмірбек орнынан тапжылмайды. Өмірбек деп шақырсам, мүлдем тіл қатпайды. Өмірбек, Өмірбек деп жұлқыладым. Ол менің даусымды естімеген кісі сияқты бетіме қарап үнсіз отыра берді. Енді жын шайтаннан емес, Өмірбектің мына күйінен шошып кеттім. Қолынан жетектедім де есікке қарай беттедім. Есікті итеріп қалып едім, ашылды да кетті. Сыртқа шыққанда байқағаным, ай туып, дала жап-жарық болып тұр екен. Есік алдында 2-3 сиыр жүр. Өмірбекке қарап, «Эх, досым-ау, бағанадан бізді қорқытып жүрген мына сиырлар екен ғой» дедім. Өмірбек тіл қатпады. Өмірбекті ертіп, сол жерден екеуміз кері қарай қайттық. Ауылға жеткенімізде ел әлі жата қоймаған екен. Өмірбекті үйіне барып тастап, болған жағдайдың барлығын оның әке-шешесіне баяндап бердім. Молдаға оқытып, 2 ай дегенде Өмірбек тілге келді. Сол жылы жазда Өмірбектің үйі совхоз орталығынан көшіп кетті.
Олардың көшуі Өмірбектің науқастануымен байланысты болды ма жоқ па, ол жағы маған әлі күнге дейін беймәлім. Сол бір оқиғадан кейін ауыл балалары қашар маңнан жүрмейтін болды. Өмірбекті қайтам. Бірақ мен жол үстіндегі ақ киімді кісіні де, қашар ішіндегі қара құбыжықты да еш көргенім жоқ. Ал кейін ойласам, есікті сыртынан итеріп тұрған құбыжық емес, есікке сүйеніп тұрған сиыр болған ау деймін. Пыс-пыс еткенде солардың даусы болуы да ғажап емес. Артқы қабырғадағы тесікті жапқан кезде де біз асығып, қорқып жүріп жақсы тықпағандықтан түсіп кеткен шығар деп ойлаймын. Бірақ жаңа оқу жылы басталып, 10-шы класқа барғанымызда Өмірбек жол үстіндегі ақ киімді кісіні де, қашар ішіндегі құбыжықты да анық көргенін айтты. Алғаш жол үстінде ақ киімді кісіні көрген кезінде құлағына біреудің «қашарға қарай қаш» деген даусын анық естігенін айтты. Қашар ішінде болғанда сыртта беймәлім адамдардың жүргенін анық сезгенін, дауыстарын да анық естігенін айтты. Құрметті достар, сіздер қалай ойлайсыздар? Бұл қандай жағдай болуы мүмкін? Кейде ойлаймын, бәлкім ай туғанда кейбір түсініксіз дүниелер жер бетіне түсе ме, әлде қорққанға қос көрінеді деген осы ма? Пікірлеріңізді күтемін. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.